Еліміз үшін күрделі кезеңде облыстың әр тұрғынын коронавируспен күреске үлес қосуға шақырамын. Жұмбақ кеселдің таралу қаупының алдын алу үшін әркім қауіпсіздік шараларын қатаң сақтап, өз үйінде қалуға тиіс. Әлеуметтік желіде батыс қазақстандықтарға үндеу жолдаған облыс әкімі Ғали Есқалиев осылай деді. Ал өткен жексенбі күні аймақ басшысы қаладағы ірі сауда орындарын аралап, әлеуметтік маңызы бар азық-түлік бағасымен танысты. Кәсіпкерлерге жұртшылықтың шағымдарын жеткізген өңір басшысы төтенше жағдай кезінде халық жиі тұтынатын тауарлар бағасын негізсіз өсірмеуге шақырды. Әріптесім Динара Жұмабекқызы жалғастырады. Облыс әкімі жұртшылықтың тиісті орган қызметкерлері сауда орындарын аралаған кезде бағаның арзандап кететіні туралы жиі шағымданатын айта келе, базар басшылығына бағаны тұрақты бақылауда ұстауды тапсырды. Азық-түлік бағасы неге жазылып тұрмайды? Әркім өзі қалаған бағаны қойып сата бермеуге тиіс. Тұрғындар әкім келген кезде бағаны арзандатып кеткен соң қайтадан қымбаттатып қояды деп жиі шағымдануда. Немесе таңертеңгі баға кешкісін өзгеріп қымбаттап кететінін айтады. Мұндай жағдай болмас үшін сатушылардан әр тауардың бағасын көрсетуін талап етіңіздер. Ас атасы нан дер болса, қазір ұн бағасы күн сайын құбылып тұр. Мәселен, бір ай бұрын көтерме саудада 6800 теңгеге сатылған жоғары сұрыпты ұн бағасының 50 келілік қапшығы қазір 7850 теңгеден сатылуда. Ал бөлшек саудадағы бағасы 8300-8500 теңге. 8500-ға таба алмай жүр ма? 8500-ға таба алмай жүр. 7500 деген қазір ордай. Жоғары сұрыпты айтасыз? Иә, жоғары сұрыпты. Бағасы ырыққа көнбей тұрған тауардың бірі қант. Көтерме саудагерлер қант бағасының қымбаттауын доллар бағамының шарықтауымен байланыстырады. Бағаның өсуіне коронавирус індетінің тарауы да әсерін тигізуде. Облысқа қант Ресей мен Беларусь елдеріне тасымалданатын ескерсек, тауарды жеткізу мен шекарадан өткізуде де қиындықтар туындап жатқан көрінеді. Қазақстан на следующий день 270 тонн этого года. Откуда берете? С Российской Федерации сейчас. Алдағы аптаға 70 тонна қант жеткізілуі тиіс. Біз тауарды Ресей мен Беларусь елдерінен әкелеміз. Баға ол жақта да қымбаттап кетті. Қазір шамамен 40%-ға дейін өсті. Мәселен, Беларусь қант фабрикасы бір ай бұрын қанттың келісін 130 теңгеден жіберсе, бүгін 196 теңгеден сатуда. Біз көтерме саудагерлерге 5-6% үстемемен ғана сатудамыз. Қазір ресейлік өндірушілермен келіссөз жүргізіп жатырмыз. Көтерме саудагерлер сәуір-шілде айларында қант маусымы басталатынын айтады. Жеміс-жидектің піскен уақытында қантқа сұраныстың күрт артатыны бесенеден белгілі. Саудада достық жоқ демекші, саудагерлердің қазіргі күрделі жағдайды сылтау қылып, бағаны қазіргіден де қымбаттатып жібермесіне кім кепіл? Біз қанттың бұрынғы бағасын ұстап тұрмыз. Ресейден жақында көтерме бағасы 187 теңгелік қант келуі тиіс. Оған өзіміздің 5%-дық үстемені ғана қосамыз. Бағаны қолдан қымбаттатпаймыз. Алтын алма көтерме базарында көкөніс павильон жалға алу құны айына шамамен 60 мың теңге мен 150 мың теңге аралығында. Ғали Есқалиев базар басшылығына әлеуметтік маңызды азық-түліктің бағасын тұрақтандыру үшін төтенше жағдай кезінде сауда орнын жалға алу құнын арзандатуды ұсынды. Базар басшылығына менің ұсынысымды міндетті түрде жеткізіңіз. Кейін маған келіп нақты қандай шара алғанын баяндасын. Қазір пайда ойлайтын уақыт емес, халықтың жағдайына да қарау керек. Төтенше жағдай кезінде сауда орнын жалға алу құнын 50%-ға арзандатып, халық жиі тұтынатын картоп, пияз, сәбіз сияқты көкөністің бағасын ырықтастауымызға жет. Төтенше жағдай кезінде азаматтық танытып, ауылдарға көкөністі қаладағы бағамен жеткізіп беруге ықыласты жандар да бар. Оралдық кәсіпкер Әдет Сыдықов барлық аудан орталықтарына картоп, пияз, сәбізді жеткізіп беруге дайын. Барлық аудандарға апарып тұруға мүмкіндігім бар, да? Өз машинамды көмегім басты. Рахмет, давай. Ойластырамыз сонда. Одан жуа, сәбіз, картоп. Сәбіз, марков, сәбіз, картоп, менде запасым бар, да? Сол нәрселерге 100%. Қанша машинам бар? Өзімінде 10 машина. Апарып тұрасың. Скажу, онда ұйымдастырайық. Мысалы, аудан орталығына барасың, сол жерден бәрін алып кетеді, да? Рейд барысында өңір басшысы Дина және Алтындар гипермаркеттеріне де барды. Әлеуметтік маңызды азық-түлік бағасын саралап, санитарлық талаптардың сақталуын қадағалады. Сөрелер тауарға лық толы, сауда қалыпты жүруде. Облыс әкімі кәсіпкерлерді төтенше жағдай кезінде халық жиі тұтынатын тауарларға бағаны негізсіз өсірмеуге шақырды. Динара Жұмабекқызы, Дастан Бижанов, Дастан Оразбаев, Ақжайық телеарнасы.